بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا وعملا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت تغين بالا تربية جاين دا بزدي قندي أخبرت بر شريعت مزدا بالا تربية نيوتي قطة көңіл бөлу керек екендігін меңзейді. Аллах субханаху ва тааля өзінің қасиетті Құран-ы Кәрімде былай деп айтады. Стаъизу билля. Я айюхаллазина аману қу анфусакум ва ахликум нару ва қудуханнасу вал хиджара алейха малаикатун гилазун шидадун ла яъсуналлаха ма амарахум ва яфъалуна ма юъмарун. Ей иман келтіргендер, сендер өз-өздеріңді және де үйіш бала-шағаларыңды отыны адамдар мен тастардан болған тозақ отынан сақтандар дейді. Ол тозақ отының басында өте қатты, өте күшті періштелер бар. Олар Аллах Тағаланың әмір еткен нәрселеріне бойсынады, бұйырған нәрселерін орындап әмір еткен нәрселеріне қарсы шықпайды дейді. Міне Аллах Тағала әр мұсылман адамға өз үйіш бала-шағасына қарау керек екен, соларды тозақ отынан сақтау керек екендігін айтып жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам да білесіз, өз хадис шарифтерінде жаңадан туған балаларға қандай мәміле жасалатындығын, қандай әрекеттер жасау керек екенін білеміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деп айтады бір хадисінде. Руа аль-Хаким ан Ибн Аббасин ан ан-Наби саллаллаху алейхи уассалам. Хаким Ибн Аббастан жеткізеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деп айтты дейді. Ифтаху аля сибьяникум ауала калиматил билля илаха илляллах ва лаккинухум инда аль-маут ла илаха илляллах. Сәбилерінің алғашқы сөзін ла илаха илляллах деп ашыңдар. Яғни алғашқы сәбилердің құлағы еститін сөзі ол ла илаха илалла болсын дейді. Ал өлер кезінде ла илаха илалла деп талқин айтып қайтыс болсын дейді. Міне сондықтан да мына адам баласы бұл дүниеге келгеннен кейін өлгенше сол шариғаттың талап еткен әрекеттер бойынша тәрбиеленіп өту керек екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тағы да бала дүниеге келгеннен кейін 7 жасқа толғанда намазға беру керек екендігін меңзейді бір хадисінде. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты. Фил муснади ва сунани Аби Дауд, Абу Даудтың муснадында Сунан кітабында келген хадис жинағында. Амр ибн Шуайб ан абихи ан жаддихи. Амр ибн Шуайб деген кісі өзінің әкесінен, әкесі өзінің атасынан мынандай бір хадис жеткізеді. Қала Расулулла саллаллаху алейхи ва салям. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва салям былай деп айтты дейді. Муру абнаакум бис-сала лисаб'ин ва дрибухум алейха ли-ашрин ва фарриқу байнахум фил-мададжи'. Балаларыңды 7 жасқа келген кезде намазға беріңдер. Егер де намазды орындамаса, сол намаз үшін балаларыңды 10 жасқа келген кезде ұрыңдар дейді. Сосын өзара еркек, яғни қыз балаларды, ұл балалардың арасын жататын жерлерін, төсек орындарын ажыратыңдар дейді. Яғни бөлек-бөлек жатқыза бастаңдар дейді 10 жастан бастап. Енді бұл жерде ғалымдарымыз ұрындар дегенде көңілі қойдай қып сабау керек екенін меңзеп жатпайды. Бұл жерде ұрындар дегені әртүрлі ғұламалар айтқан. Тіпті ұру кейде білесіздер сөз таяқтан өтіп кетеді. Сөз сүйектен өтеді дейді қазақ атамыз. Яғни өзіңіздің риза емес екеніңізді, оның намаз оқымай жүруі, жасы оңға келе тұра, балаңыздың намаз оқымай жүруі дұрыс емес екендігін сөзбен айтып, өзіңіздің қылығыңызбен көрсетуіңіз керек. Оның өзі де ұрғанмен тең.
Мен сондықтан да бұл жерде міне осылай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бала балет жасқа толғаннан бастап тәрбиелену керек екендігін осындай хадистермен бізге меңзеп жатыр, айтып жатыр. Енді біз білеміз, қазақ атамыз не дейді? Балаңды 5 жасына дейін ханыңдай көр дейді. Ханыңдай көр дейді. Одан кейін 5 жастан кейін ары қарай құлыңдай жұмса дейді. Одан кейін досыңдай ақылдас деп келеді. Білесіздер. Баланы 5 жасқа дейін, қазіргі психологтардың өздері 5 жасқа дейін баланы ұрмау керек екенін айтады. Сондықтан да бала 5 жасқа толғанға дейін ешқандай ұрмау керек екендігін біз білеміз. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам да хадистерінен қарап отыратын болсақ, ешқандай балаға қол жұмсап, не зекіп айғайламағанын көреміз. Анас ибн Маликтің өзі радиаллаху анху бір хадисінде бір сөзінде айтады ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам маған 10 жасыма келген кезде пайғамбарымыз маған ешқашан да бір нәрсені бұйыратын болса, мен оны басқаша істейтін болсам, неге мынаны былай істемедің деп айтпайтын еді дейді. Егер де мен оны олай істемейтін болсам, неге сен олай істейсің, былай істеуің керек еді деп ешқашан да маған тыйым салмайтын еді дейді. Немесе маған зекіп, мен қателігімді бетіме баспайтын еді дейді. Бірде білесіз, сол Анас ибн Маликті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір нәрсе алып келуге жұмсайды. Сөйтіп Анас ибн Малик кішкентай ол кезде әлі ойын баласы, сөйтіп пайғамбарымыздың талап еткен, өтінген нәрсесіне қарай жолға шығады. Бірақ жолда кішкентай балаларды көріп өзімен қатар солармен бірге ойнап кетеді. Жаңа пайғамбарымыздың өтініші, талабы жайына қалады. Сөйтіп біраз ойнап жүрдім дейді, өзі айтады. Ойнап жүрдім. Бір кезде артымнан біреу иығымнан ұстады дейді. Сөйтіп жалт бұрылып қарасам дейді, пайғамбарымыз келіп тұр екен дейді. Я Анас, менің өтінішім не болды деп жымиып қарап тұр дейді маған. Сол кезде сасқанымнан, я Расулла, міне кетіп бара жатырмын, міне бара жатырмын деп айтқан екен де. Сонда пайғамбарымыз жымиып қана қойған дейді сол жерде. Яғни бұны көрдіңіз бе, пайғамбарымыздың жас сахабалармен, жас балалармен қандай мәміледе болған, осындай оқиғалардан байқаймыз. Ешқашан да пайғамбарымыз зекіп ешкімге ұрсып айғайламаған. Тәрбие көзін өте шариғат бойынша өте кемел көркем түрде орындайтын болған. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде айтады, баланы қалай тәрбиелеу керек екендігі жайында. Бір хадисінде пайғамбарымыз айтады, балаларыңды атқа мінуге, суға жүзуге, әрі садақ атуға үйретіңдер дейді. Яғни әр бала атқа міну, енді қазір ат болмаса да көлік бар, білесіздер, көлікке мініп әртүрлі мысалы қару жарақты қолданып үйрену керек. Айтқанда оған үйрететін жер қайсы? Әскер. Әскерге барып әр жас бала қалай қару қолдану керек екенін біліп үйреніп жүрген дұрыс. Ол әр ер адамның міндеті, отан алдындағы борышы болып есептеледі. Міне сондықтан сонымен қатар жүзіп үйрену керек. Тағы да сол сияқты атқа міну, оқ ату сияқты нәрселерді білуі әр балаға міндет. Әкесі соны қадағалауы керек. Сонымен қатар енді бала дүниеге келген кезде білесіздер, бала тәрбие қай уақытта басталады? Тәрбие сол дүниеге келмей жатқаннан басталады. Енді біз тақырыбымыз балиғ жасқа жеткен баланың тәрбиесі болғандықтан, біз балиғ жасқа жеткеннен бастап айтылатын уағыз насихат соған сай болып тұр. Енді біздің психологтар, психологтарымыздың өздері қазір мына баланы ұрмай тәрбиелеу керек екендігін айтып жатыр. Сондықтан да қандай да бір оқиғалар, жағдайлар болса да балаға ешқашан да зекіп ұрыспау керек екендігін айтады. Мысалға қазір кейбір ата-аналар шағымданып жатады. Мысалы, менің балам менің тілімді алмай жатыр, маған қарсы келіп жатыр деген сияқты сөздер айтады. Ал пайғамбарымыз бір хадисінде айтады, күллі мәулудин юләду әләл фитро дейді. Әрбір бала ол
фитра, таза табиғатпен дүниеге келеді дейді. Ол таза табиғатпен дүниеге келген оны тәрбиелейтін ата-анасы. Яғни егер де ата-анасы яхуди болатын болса, оны яхуди қылады. Егер де христиан болатын болса, христиан қылады. Сондықтан да баланың қандай болып өсу ол ата-анасына байланысты тікелей. Енді ғалымдарымызда, жалпы психологтарымызда көптеген дағында факторларды тізіп айтады бізге. Жас баланың, жалпы баланың мінезінің қалыптасуына әсер ететін факторлар ол бірінші ата-анасы, яғни отбасы болатын болса, екінші ол қоршаған ортасы. Сонымен қатар мектеп болып есептелінеді. Және де қоғам, орта яғни. Сондықтан да бала ата-анасынан алады ең бірінші өзек тәрбиені. Сондықтан да психолог мамандарымыз да қазір айтады, не дейді, баланы 5 жасқа дейін тәрбиелеу керек дейді. 5 жасқа дейін тәрбиелеу керек. Егер сіз 5 жасқа дейін тәрбиелемесеңіз, тәрбие дәнегін екпеген болсаңыз, онда өмір бақи тәрбиелеу өтесіз деген де сөздер бар. Сондықтан да мына бала 5 жасқа дейін ешқандай зекіп ұрыспау керек екен балаға. Өйткені баланың білесіздер, мына әртүрлі бейсаналы түрде оларға травма, жарақат алады өздеріне. Сондықтан да 5 жасқа дейін ханыңдай көр деп қазақ атамыз бекер айтпаған. 5 жастан кейін ол ақыл есі толады. Сондықтан біздің шариғатымызда 5 жасқа дейін балаға шариғи үкімдер жүктемейді. 5 жасқа дейін бала ештеңе жүктелмейді. Ал 7 жасынан бастап намаз оқи бастайды, ал 10 жасынан бастап намазға бұйырылады. Баланың да 5 жасқа толуы сол 11 жасынан бастап 15 жас аралығында болады. Біздің Қазақстанда әсіресе. Сондықтан да осы уақытқа дейін баланы ешқандай жеке ұрыспауымыз керек. Керісінше, жылас жұмсақ сөзбен айтып тәрбиелегеніміз дұрыс. Балиғат жасқа толғаннан бастап шариғи жүктелген сияқты ата-ана да баласын, қызын талаптар қойып, тәрбиелеп, мына болмайды, мына болады деген сияқты уағызын, үгіт насихаттарын жасаған дұрыс. Сондықтан да құрметті ағайын, мына бала шағымызға өте қатты мән берейік. Ертең Алланың алдында сұралатын біздің аманатымыз. Алла субханала тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде әл-мәлу әл-бануна зинатул хаяти дунья дейді. Яғни бала шаға мал дүние ол адам баласының бұл дүниедегі зейнеті дейді. Сондықтан да сол біздің зейнетімізді ертең Алланың алдында бейнет болып қалғанын қаламасақ, онда бұл дүниеде сол аманатқа қиянат жасамай көркемді тәрбиелеп, Аллахтыға сол сау күйінде, жақсы пәк күйінде табыстауымыз баршамызға нәсіп етсін. Субханакаллаһумма ва бихамдик, нәшһаду ан ла илаха илля ант, нәстағфируку ва нәтубу илайк.